1991 жылы, 8-ші желтоқсан. Бұл күн бұрынғы одақ тарихында Беловеж келісімі деген атпен қалды. Ресей президенті Борис Ельцин, Украина президенті Леонид Кравчук және Беларусь жоғары кеңесінің төрағасы Станислав Шушкевич 70 жыл үстемдік жасаған алып держава, кеңес одағын тарату және тәуелсіз мемлекеттер достастығын құру туралы Беловеж келісіміне қол қойды. Ортасында дейін отқанымызды білем. Талқылап. Не істейміз? Әр кім әртүрлі пікір айтты. Жасыратын жоқ. Мен де құрсын мыналар. Бекерден бекер жасап отырған шығар, отырмаған шығар. Бұлар. Бұлар бірдеңені біліп, істейтін боғасын жасап отыр ғой. Далада қалып қоймай құрсын болсын. Қолдайық деп қалдым. Менен басқа да адамдар болды. Екі күн талқылады ау деймін. Осында елдің тағдыры талқыға түскен сын сағаттарда батыл әрі бірден бір дұрыс шешім қабылдау аса маңызды еді. Қателік жасауға болмай, бір ғана шалыс қадам бүкіл бір мемлекеттің тағдырын шайқап жіберуі мүмкін болатын. Түгел бәрімізді тыңдап бол, бүкіл өзі шешімін айтты. Ылғи сондай болады өзі. Жұртпен талқылайды екен, талқылайды, сосын ой жинайды да сосын шешімді өзі айтты. Жоқ, біз бұны қолдамаймыз. Аңтан болды. Аналар енді ылғи мықтылар өзі бел алып барады. Бұл кісінің Құдай сақтады бізді, Алла сақтады. Бұл кісінің шешімі өдірі шешім болды біз. Бір қосылғанымыз жоқ. Артынан белгілі болды шықты. Парламентте енді күнделікті ресми түр, бейресми көбінесе ақылдасып, пікір таласып, пікір айтып, ойларымызды ортаға салып, бөліп, сөйткен өзінде бәрімізде дұрыс екен, бармаған дұрыс екен дедік. Менің ойымша президент өзінің алдын ала қойып отырған бір өзінің ойлары болды. Үш президент қабылдаған құжатта Беларусь, РСФСР және Украина басқа кеңестік республикалармен өзге де мемлекеттердің қосылуына ашық. Кеңес одағы халықаралық құқықтық субъектісі және геосаяси болмыс ретінде өмір сүруін тоқтатады деп жазылған. Славян елдері басшыларының бұл жоспарынан Михаил Горбачев бейхабар еді. Өте үлкен қобалжу болды жоғары кеңесте. Беловежский пуштадағы болған оқиғаға өзі официант документ қабылдаған жоқ. Қабылдай алмады. Жекелеген депутаттардың пікірі әртүрлі болды. Біреулер мысалы Строн жақта да, оның ішінде кейбір қазақ депутаттары да болды. Ал мысалы мен өзім мысалы көптеген депутаттар жеке пікірлескенімізде біз Строның жаңағы тарап Қазақстанның өз алдына тәуелсіз мемлекет болғанын қалап отырды. Басқа бір құжат пайда болу керек еді. Жаңа одақтың моделі. Оның орнына тәуелсіздік мемлекеттердің достастығы деген модель пайда болды. Басқа республикалардың бұлардың айтуы дұрыс. Осы Совет одағында қалуға ниеттері болған жоқ. Халықтың да ниеттері болған жоқ. Енді сол 91-ші жылы наурыз айында әлгі референдум болды. Референдумды көпшілік дауыс қолдады. Бірақ ол референдумға үш Балтық жағалауындағы республика қатысқан жоқ. Осы оқиғадан тура 13 күннен кейін 21-ші желтоқсанда Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен Алматыға бұрынғы одақтас 11 республиканың басшылары жиналды. Олар жаңа келісім шартқа қол қойды. Сөйтіп одақ тарады. Тәуелсіз мемлекеттер достастығы заңды түрде құрылды. Дәл сол күнде соған келіп тұрды. Солай шешім қабылдауларды. Мына одақтың жаңағы келешегі де, болашағы да өз соған тірелгендей болды ғой. Үш мемлекет бұны толық тағдырын одақтың шеше алмайды. Сондықтан мына барлық мемлекеттер қатысу керек, 15 мемлекеттер деген сөз айтылды, пікір айтылды. Кейін естеліктерінде саясаткерлер оның үлкен көрегендікпенен және сәл тоқтам жасап бұның мәселені ойланып барып шешу керектігін ойластырғанын айтып жатыр. Мен ойлаймын, мен де сол ойдамын. Жалпы әліптің артын бағу дейтін үлкен саясаткердің негізгі міндеті ғой деп ойлаймын. Беловеж орманында үш мемлекеттің өкілдері державаның ендігі тағдырын шешіп жатқан тұста Қазақстан алыс жақын елдермен байланыс орнатуды шұғыл бастап кетті. Осы күні елге алғашқылардың бірі болып Пәкістан Ислам Республикасының делегациясы келді. Кездесу аясында президент Қазақстан мен Пәкістан арасындағы екіжақты экономикалық,
мәдени және басқа да байланыстарды орнатудың маңыздылығына тоқталды. Нұрсұлтан Назарбаев осындай өзара тиімді ынтымақтастық екі республика арасындағы достық қарым-қатынастарды дамытуға, әртүрлі деңгейдегі байланыстарды кеңейтуге жәрдемдесетін болады деп атап көрсетті. Делегация басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Пәкістанға ресми сапармен келіп қайтуға шақырды. Тұмыды арасында Қазақстанның мәртебесі жоғары. Сіздердің елдеріңіз мұнай, газ бен минералдық ресурстарға бай. Демократиялық бағыт пен саяси тұрақтылыққа біз қызығушылық танытып отырмыз. Осыған орай, екі ел арасындағы саяси экономикалық ынтымақтастықтың келешегін талқылағымыз келеді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанға гастрольмен келген Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік музыкалық театрының ұжымын Қазақ КСР құрмет грамотасымен наградтау туралы жарлыққа қол қойды. Марапат өнер ұжымына екі ел арасындағы достық пен мәдени байланыстарды нығайтқаны үшін берілді.